Ал Мактарал ауданы Сарабат ауылында жаңа фельдшерлік акушерлік пункт пайдалануға берілді. Соңғы үлгідегі медициналық құрал жабдықтармен қамтылған денсаулық сақтау нысанына елді мекеннің 2000-нан астам тұрғыны еш кедергі қиындықсыз көрініп, қажетті емдерін қабылдай алады. Бас аяғы 6 айдың ішінде қолданысқа берілген Ленинабад фельдшерлік акушерлік пункті бүгінгі заман талаптарына толықтай сай келеді. Нысан түгелдей заманауи үлгідегі медициналық аспаптармен жабдықталған. Сонымен бірге жылу су жүйелері жүргізіліп, озық технологиялармен қамтылған. Биылғы 2014 жылға бізде 6 осындай фаб ғимараты салынып бітті. Біреуі ноябрь айында тапсырылады бізге. Жалпы құны 162 миллион теңгеге биылғы жылға салынды. Келесі жылға біз тағы да осындай 8 ғимарат фаб мекемелерін елді мекендерге жоспарлаудамыз. Айта кетерлігі мемлекеттік 100 мектеп 100 аурухана бағдарламасы аясында ауданда өткен жылы 14 денсаулық сақтау нысаны ашылған болатын. Бір ғана Ділдәбеков ауылдық округінің өзінде мемлекет қамқорлығының арқасында атқарылып жатқан ілкімді істер аз емес. Бір бөлмелі медбункетте қанша мынау дәрігерлеріміз қиналып емдеді осы ауылдың тұрғындарын. Мынау үкіметіміздің, еліміздің басшысы президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа рахмет. Соғысының жарлығыменен осында елді мекендерде осында мед орталықтар ашылып, халқымызға қызмет етіп атыр. Жаңа нысанның ашылуы ақхалаттыларға аурудың алдын алу шараларын күшейтіп, тұрғындардың денсаулығын нығайту жолынан аянбай тер төгу міндетін жүктейді. Халқымыз дені саудың жаны сау деп орынды айтқан. Өйткені еліміздің көркейіп өркендеуі салауатты өмір салтын сақтау болып табылады. Мақтарал ауданынан Руслан Достаев, Бауыржан Найманов, Нұрлан Нысанбеков, Бақыт Байларов, оңтүстік ақпарат.